Мектеп кеме, білім теңіз. Білім алар жас ұрпақтың жан-жақты сауатты тұлға болып қалыптасуына мектеп оқулықтарының алар орны ерекше. Олай дейтініміз, мектептегі білімнің сапасы оқулықтарға тікелей қатысты. Жаңартылған оқу бағдарламасына сәйкес, жаңа үлгідегі оқулықтар қаншалықты сапалы. Оқушылар мен ата-аналар жаңа кітаптарды қалай қабылдауда? Оларды кітап оқуға баулу үшін не істемек керек? Бүгін біз осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. 2015 жылы елімізде жаңартылған оқу бағдарламасы бойынша мектеп оқулықтары жаңадан басып шығарылды. Мысалы, мына оқушының қолындағы биология кітабы Алматы кітап баспасынан жарық көрген. Бұл баспа қазіргі таңда еліміздегі мектептерді бірнеше пән оқулықтарымен қамтамасыз етуде. Қазіргі жас буын шетелдерде білім алып, түрлі әлемдік білім байқауларына қатысатындықтан Алматы кітап баспасы сол стандартқа сай оқулықтарды дайындауға күш жұмсайды. Заманға сай жаңа үлгідегі оқулықтар көпшіліктің талқысына салынып, арнайы тәжірибе сыныптар арқылы сараптамадан өтті. Енді сол эксперимент жүргізу кезінде біздің жақ сол үштенгейлі сараптамадан біздің 5 оқулық өтті. Бірінші сынып қарналған. Ол орыс мектептерінің обучение в грамоте, сонымен орыс мектептеріне арналған қазақ тілі, қазақ мектептеріне арналған орыс тілі және орыс қазақ мектептеріне арналған музыка пәні бойынша қазіргі уақытта бірінші сынып оқушылары біздің Алматы кітап баспасының дайындаған оқулығыменен оқып жатыр. Қазіргі мектеп оқулықтарына көңіліңіз толады ма? Қазіргі мектеп оқулықтарына көңілім толады менім. Бәрі ойдағыдай, бұрынғыдай емес. Қазір оқулықтар таспада жақсы басылған. Балалардың оқуына өздеріне ыңғайлы, түсінікті. А әрпінен басталады ғой. Қазақтың алфавитінде А, Ә деп басталады. Мына жерде А-дан басталады, иә? Әріптер келе жатады да, ең соңында Ә деген әріп бар. Сосын мыналардан әріпті сұрасаң, уже А дейді да, орысшалап айтып кетеді. Б, В деп. Негізі қазақ алфавиті А, Ә деп басталу керек деп ойлаймын. Мектепте кітапты береді, бәрі жақсы. Біз өзіміз сатмаймыз, оны мектепте береді. Қазір енді балаларға жақсы жағдай жасалған, оқимын деген балаға жақсы деңгейде мектепі. Көңіліміз толады. Иә, жақсы. Негізінде қиын пәндер болғанымен, өзің түсіне білсең бәрі оңай деп ойлаймын өзім. Бәрі қазақ тілінде толығымен жазылған, барлығы түсінікті. Әрине, қазіргі оңай, қазір жаңа біз 7-ші сынып оқушымыз, жаңадан келген оқулықтар бар, ол физика, алгебра және геометрия. Олардың қиындығы ол формаларда да ғана деп есептеймін. Егер де оны жаттай түсіне білсең, ол барлығы оңай. Бізде негізінде әр балаға әр оқулық таратады. Жетпей қалған кездері болмаған, арнайы өзі қосымша дәптері болмаса, барлығы жеткілікті. Кітап қиын деген сөзді, оқулық қиын, бала тұрмақ біздің өзіміз түсінбейміз деген сөзді көп айтады. Бірақ олар солай айтты екен деп, ол біздің қазақтың керемет әдемі ата-бабаларымыздан қалған әдемі тілді жоғалтуымыз дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан да біз оның ата-анасында тәрбиелеуіміз керек. Мынау ата-анаменен тығыз байланыс жұмыс істеу керек мұғалім. Енді оқулықтардың ішкі мазмұнында да бұрынғы оқулықтарда екі бет, үш бет әңгімелері берілетін, және бізде қазіргі қазақ тілінде оқитын балалардың көптігінің көбінің, мынау ата-аналарының көбі орыс тілді болуына байланысты, және көптеген әртүрлі жағдайға байланысты, мына балалардың тіл байлығы өте төмен. Ол қазақша сөйлеп тұрғанменен оның ата-анасының өзі тіпті кейде көптеген қазақтың бір әдемі сөздерінің мағынасын түсіне бермейді. Сондықтан да біз оқулықты, мысалы, әдебиеттік оқуды дайындаған кезде біздің қазіргі ата-аналар түсінбейді екен, біздің балалардың тілі орашолақ екен деп, біз ол оқулықтың, жаңа көркем әдебиеттің тілін мүлдем өзгертіп тастамауымыз керек.
олар бұл осы әдебиеттен оқымаса қайдан оқиды? Біздің жаңағы жаңа сөздердің бәрін біз мынаны бала түсінбейді деп жаңағы жазушының жазған әдемі шығармасының сондай бір теңеу сөздерді, эпитет сөздердің бәрін қысқартып, оны бір жеңіл тілмен беретін болса, ол несі әдебиет болады? Оның кейін ол бала, ол не ата-анасынан тіл үйренбесе, не ортада сондай бір әдемі тілді үйренбесе, сонда ол тілді қайдан үйренеді? Жаңа оқулықтардың балаларға түсінікті болуы ұстаздарға да тікелей қатысты. Бұрынғы кітаптар мен қазіргі оқулықтардың айырмашылығы жер мен көктей. Заманауи үлгіде жан-жақты жаңалық ашуына мүмкіндік береді. Олардың мұқабасынан бастап, ішкі мазмұны мен дизайны да ерекше жасалынған. Кітапты ата-ана ретінде және оқушы көзімен қарай отырып, баланың жан дүниесін түсіне алатын автор ғана балаларға сапалы оқулық сыналары сөзсіз. Бізде балалар әдебиеті болғанда біздің балалар туралы жазатын ақын жазушыларымыз бар, олардың кітаптарын шығардық, мынандай ертегілерді шығардық. Әрине, бүгін мынандай кірпіш кітап шығарсаңыз, оны бала оқымайды. Бүгінгі балаларға қызықтыру үшін, көңілін тарту үшін балалардың мынандай форматтағы жаңа кітаптар шығардық. Екінші мәселе, алыс жақын шетелдерге біз көп кітап көрмелеріне барамыз. Сол кезде қарасаңыз, керемет көздің жауланатын кітаптар бар. Мысалы, мына кітаптарды қараңыз мінекей. Осындай кітаптарды өзіміздің ұлттық кітаптар жазсақ екен деп мен осы ғылым академиясындағы институттардың бәрін есін қақтым. Алайда біздің ғалымдарымыз, апайларымыз, ағайларымыз осындай кітап жазуға құлшынбайды неге екенін білмеймін. Бізде спорт жөнінен бізде Қазақстанда жетістіктер бар. Жақсы. Алайда кішкентай мектеп балаларына спорттың түрлері туралы мәлімет беретін кітап жоқ. Сондықтан да біз мына кітапты біз алып қазақшаға аударып, әр спорттың түрі, оның қандай ерекшеліктері бар, оның қандай тәртіптері бар, оның қандай заңдылықтар бар деген мәселе бойынша осында кітапты балаларға ұсындық. Қазақ қандығының 500 жылдығына байланысты біз енді тарту ретінде мынандай кітап шығардық. Менің отаным Қазақстан деген бұл энциклопедия. Мына кітап ашылып отырады. Президенттің алғыс сөзімен басталады. Одан кейін ежелгі біздің рәміздеріміз, қазіргі рәміздеріміз, мынау енді бүгінгі Қазақстанда халықтар достығы туралы беріледі. Және бұл кітаптың ең соңында жаңағы бүгінгі қазақтың 5-7-10 жастағы балаларының суреттерін бердік. Менің сүйікті қалам Алматы деген кітап шығарды. Бұл да энциклопедиялық кітап. Бұл жерде жаңағы бір тарихи ата баламен әңгімелесе отырып, бүкіл Алматы қаласының тарихын суреттермен безендіре отырып айтып шығады. Мамандардың айтуынша, әдеби кітаптарды жақсы оқитын жас жеткіншек өзге пәндерден де үлгерімі жақсы болатындығын айтады. Кітапқа деген құштарлықты бала бойына сіңіру ата-ананың міндеті. Жастайынан ертегі көркем шығарма естіп өскен жасөспірім есейген кезде де оқу білімге ден қойып, қызығушылығын жоғалтпайды. Үйде ата-ананың уақыты жоқ, мектепте мұғалімде қағазбастылық, ол кісінде уақыты жоқ. Оқушының сол бос уақыты, ол кісілердің міндеті тек қана кітапханаға бағдар беру, барыңыздар деп. Ата-ананың да, ұстаздың да. Ал мына жерде өзінің ісінің мамандары отыр. Келген адамды бос қайтармайды. Қазір барлығы жазылуға мүмкіндіктер аз ғой. Сосын ағылшын тілі клубы жұмыс істейді тегін. Ағылшын тілі курстары жұмыс істейді тегін. Жаңа айттым ғой, басында балаларды тек бағыт-бағдар беріп біздің кітапханаға жұмсап жүрсеңіздер, өздері де шыға алмайтындай жаңағы жағдайға келеді. Жас математиктер клубы жұмыс істейді, шахмат клубы бар. Бұның барлығы кітапхана аясында тегін. Сосын жаз айларында 3 ай мектеп оқушыларына арналған тегін лагерь жұмыс істейді. Егер бір адам кітап оқымаса, бұл оның өз қасіреті. Ал миллиондаған адамдар кітап оқымаса, тұтас бір ұлттың қасіреті деген ғалымдар. Ендеше, ақпарат көзі саналған, кітаптың өмірге деген қызығушылықты және білім ғылымға деген талпынысты күшейтетінін ескергеніміз абзал. Артық ғылым кітапта, ерінбе оқып көруге деп, Абай атамыз айтқандай кітап оқығыш, сауатты, әрі бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеу тек ұстаздардың ғана емес, ата-ана мен қоғамның міндеті екенін естен шығармайық.